Техниканы жаңартпайды, жалақыны көтермейді, ал ауылды құлдыратып жібереді. Облыс әкімі Құмар Ақсақалов Мағжан Жұмабаев ауданының кейбір жауапсыз аграрийлерін сынға алды. Аймақ басшысы елді мекендерді аралап, кәсіпорындардың жұмысымен танысып, жиын өткізді. Отырыс барысында тұрғындар жолдың сапасы мен жерді тиімді пайдалана білмейтін диқандарға қатысты шағымдарын білдірді. Мәселелер қалай шешілмек, келесі бейнематериалда толығырақ. Урожайность это вот техника. Значит, минеральное удобрение и технология. Осы үшеуде біздің аграрийлердің жақсы өнім алуына сеп болды. Қазір диқандар дәнді дақылдарды гектарынан 16,5 центнерден жинап жатыр. Астықты аймақ сыналатын көрші Ақмола облысы 10, ал қостанайлықтар тіпті 7 центнерден алуда. Бұл шаруалар биыл әжептәуір шығынды алды. Бұның барлығы минералды тыңайтқыштардың қолданбағанның салдарынан, дейді өңір басшысы. Құмар Ақсақалов аялдаған Ноғайбай серіктестігінің алқаптары гектарынан 21 центнерден өнім беріп жатыр. Преимущество, конечно, в качестве и прибавка к урожаю. Минералды тыңайтқыштардың әсері бірден сезілді. Өнімділік артты. Биыл дәнді дақылдардың шығымдылығы 2-3 центнерге, ал майлы өнімдердікі 1 центнерге артты. Жұмысты жалғастыратын боламыз. Биыл минералды тыңайтқыштарды серіктестік алқаптардың 70%-на себет мемлекет жұмсалатын қаржының жарты сомасын субсидияламақ. Қазір үкіметте сұйық тыңайтқыштарды сатып алу бойынша да көмек көрсету жайы қарастырылып жатыр. Сондай-ақ класс неміс компаниясы Терескейде ауыл шаруашылығы машиналарын жинамақ. Нәтижесінде аграрийлер үшін техниканы 2 есе төмен бағаға алу мүмкіндігі туындайды. Жалпы ағымдағы жылы диқандардың ала жаздай өсірген дақылдары тиімді бағамен саудалануда. Былтыр зығырдың 1 тоннасы үшін шаруалар 90 мың теңге алса, биыл қалтаға 130 мың теңгеден түспек. Тіпті бидайдың құны артқан. Үшінші сұрыпты алтын дәнді 77, төртіншісін 73 мыңға саудалауға болады. Бұл нанға әсер етпей қоймас. Осы ретте әлеуметтік нанның бағасын сол күйінде сақтау міндеттеді облыс әкімі. 3000 тонна. Биыл төмендетілген бағамен 3000 тонна ұн сатып алдық. Шара әлеуметтік нанның бағасын бір қалыпты ұстап тұру мақсатында жасалды. Дәл осындай шаруаны аудандарда да атқаруға жет. Іске аграрийлердің де атсалды. Жерден түскен пайда агроқұрылым басшыларының жаңа көліктеріне емес жұмысшылардың жалақыларына жұмсалуы тиіс. Еңбеккерлермен ұжымдық келісімге отырып шаруалардың құқығын қорғайтын кәсіподақ құруға жет. Қазір тиісті ұйымдар серіктестіктердің тек 7%-ында ғана бар. Бизнестің әлеуметтік жауапкершілігі мен ауылдастардың жағдайы туралы да жиында сөз қозғалды. Тұрғындардың тұрмысына бей жай қарайтындар орындарынан кезек-кезек тұрғызылды. Гектардан 7 центнер өнім алу көңіл көншітерлік көрсеткіш емес. Аймақ басшысы Жетісу жер серіктестігінің жұмысын сынға алды. Земля у вас в аренде. Жер сіздерге жалға берілген, алқаптар халыққа, мемлекетке тиесілі. Сіздер бар болғаны оны уақытша пайдаланушысыздар. Сапалы жұмыс атқару қолдарыңыздан келмесе, ауыл шаруашылығы саласынан кету керек. Не өздеріңізді, не адамдарды қинамаңыздар. Жер оны тиімді егер алатын жандарға берілуі тиіс. Алқаптарда жұмыс істеуге ниеттілердің қатары аз емес. Келесі жылы ешкі фермасын іске қоспақ ойымыз бар. Қазір бізге құрылысқа қажетті жер бөлінді. Алайда егінге алқап қарастырылмаған. Ешкілер кез келген дүниені жей бермейді. Малға арнайы азық беру қажет. Әлеуеті жоғары мұндай жобаларға қолдау көрсету керек. Құмар Ақсақалов мәселені өз бақылауына алатын жеткізді. Көктемде екті, күзде жинады, ал пайда қалтаға басылды. Осылайша техникада жаңартылмайды. Аудандағы комбайн мен тракторлардың дені ескі, қолданыста болғандарына 10 жылдан асқан. 9 айдың ішінде аграрийлер 1,6 миллиард теңгеге 127 бірлік техника сатып алды. Мамлют ауданымен салыстырар болсақ, ондағы егістік алқаптарының аумағы 2,5 есеге аз. Бірақ диқандар техника паркын су жаңа 186 бірлікке жаңартыпты. Бұл мақсатта 4,5 миллиард теңге жұмсалған. Кәсіпорынды дамытпай, төмен жалақы төлеп ауылдарды шашыратып жібереді. Бұл жөнді жұмыс жасай алмайтын агроқұрылым басшыларына қатысты айтылып отыр. Сондықтан тұрғындар ауылдан қалаға кетуде. Оны болдырмас үшін тиісті жағдай жасалуы қажет. Бұл ретте жол жөндеу жұмыстарын да назарда ұстау қажет. Әсіресе оның сапасына қатысты Ноғайбай би ауылдық округінің тұрғындары шағымдарын білдірді. Тендерді Петропавл жолдары серіктестігі жеңіп алды. Алайда жұмыстары өте сылбыр жүргізілуде. Сөйтсек, жолдың жөнделуіне Ақмолалық Көкшетау жолдары жауапты. Тендерді ұтып алған серіктестік шаруаны өздер атқармай, жұмысқа қосалқы мердігерді тартқан. Шаруаның барысын бақылауда ұстау қажет қой. Жоспарға сай атқарылмай жатса, онда бірден айыппұл салу керек. Шығынға батқанда ғана олар іске жауаптылықтарын танытады.
Бизнес өкілдері белсенділігінің төмендігі де сынға ұшырады. Қарапайым заттар экономикасы бағдарламасы бойынша ауданда тек бір іскердің ғана жобасы несилендірілген. Пальчик жеке кәсіпкерлігі 17 миллион теңгеге суды салқындататын аппарат сатып алыпты. Ол сүтті қайта өңдеу барысында пайдаланылады. Несие жылына 6% мөлшерлемемен берілген. Своими силами мы бы, наверное, өз қаражатымызға мұндай қондырғыларды алу оңай емес. Мемлекеттің қолдауымен субсидияларының арқасында бір орында тұрмай дамуға мүмкіндік туып отыр. Булаев майы мен ірімшігі жергілікті және елордалық тұрғындарға жақсы таныс, дүкен сөрелерінен оны тез арада талап алады. Дегенмен бәсекелестерде жоқ емес, сондықтан аталым аясын кеңейту қажет. Табысты бизнес жүргізудің тағы бір сыры адамдарға эксклюзив ұсыну. Мұны Валерий Пузиков жақсы біледі. Баннеры, холсты для населения. Біз баннер, кенеп, тақтайшалар мен мектептерге арналған стендтер сатамыз. Екі адамды жұмыспен қамтыдық. Дизайнермен басып шығарушы еңбектенеді. Орташа жалақы 80 мың теңге. Алдағы уақытта өндірісті кеңейтеміз деген ойдамыз. Өнімдеріне тұрғындар мен аудандық әкім тарапынан сұраныс жоғары. Бұрындары баннерге тапсырыс беру үшін олар облыс орталығына баратын. Кәсіпкердің сөзінше бизнесті бір жолға қоюға мемлекеттік қолдау септесті. Іскер жан еңбек нәтижелі жұмыспен қамтуды және жаппай кәсіпкерлікті дамыту бағдарламасы бойынша несие алып 250 мыңның грантын иеленген. Үкімет тарапынан қолдау баспанаға мұқтаждарға да көрсетіліп жатыр. Қазір ауданда үш үйден тұратын кешен бой көтеруден. Біреуі халық игілігіне тапсырылған. Мұнда әлеуметтік аз қамтылған отбасылар тұрады. Ал мына жерде қоныс аударушыларға арналып баспана көтеріліп жатыр. Мағжан Жұмабаев ауданына алдағы уақытта 36 отбасы көшіп келеді. Үйлер жанұяларға жалға берілмек. Азаматтар жұмыспен қамтылып, балалары балабақша мен мектепке орналастырылады. Ал спортпен шұғылданамын дегендерге арнайы стадион бар. В каждом районном центре должен быть такой стадион. Әрбір аудан орталығында осындай стадион болуы қажет. Мұнда балалар мен жастар спортпен шұғылдануы керек. Біріншіліктерді де осында өткізу қажет. Барынша тез әрі ыңғайлы Қарақоғадағы кеден бекеті дәл осылай жұмыс істеуі тиіс. Оның жөндеу жұмыстарына 700 миллион теңге бағытталыпты. Шекарадан жеңіл машиналар мен жүк көліктері бөлек-бөлек өтетін болады. Осылайша ұзын сонар кезек қалыптаспайды. Алайда шаруаны мердігерлер аяқтауға асығар емес. Серіктестікке тіпті 27 миллион теңге көлемінде айыппұл да салынған. Ол Шымкент емес. Сосын Жамбырда сендер жасаған жұмыстарыңызды біз қабылдамаймыз. Бүгін ертең істеу керексіңдер ғой асфальтты. Жоқ, әлі уақыт бар ғой. Қалай уақыт бар? Мына бір айда әлі былай суық енді түскенше. Мінекей специалистер тұр. Қабылдамайды. Кеден бекетінің маңындағы жағдайда жаға ұстатарлық жердің кімге тиесілі екені белгісіз. Құмар Ақсақалов аймақты ретке келтіру қажеттігін қадап айтты. Эльмира Садуақасова, Әйгерім Мұқашева, Рустам Тілеужанов, муниципалдық телеарна.